Бисмиллахиррахманиррахим. Аға, мына кітаптарыңыз шыққан, құтты болсын. Ата жолы дейді, өрлеу дейді. Негізі, ну, бірінші кітап қой. Иә. Екінші кітап па бұл? Бұл бірінші кітап. Осы туралы айтып кетсеңіз. Енді бұл қазір бұл ата жолының тарихы менен ата жолының мынау даму өзінің даму өрісіменен байланысында. Бұл кітаптың шығу негізі немен байланысты? Бірінші алғаш кезде ауылдың кезінде бізде ешқандай білім болған жоқ. Біз ата жолын екенін білмедік, әйтеуір енді әр уақыттар батамен жетеледі деді. Ол енді бірақ батаны шығарып берушілер олар өздері ойынан арыз өздерінің түйсік сөзді қосып жатыр, қалай екенін білмедік те, осындай жағдай болды. Сөйте-сөйте мынау біздің арамыздан өзіміз аруақтардың сол ескертуіменен соны үнемі қадағалап орындау менен біз мына шариғатты меңгере бастадық, пайғамбар сүннеттерінде сол ұстана бастадық, мына тақуалық киім, сөзді, қазақша таза сөйлеуді осындай өзі топпа бөлініп шықтық. Бізді енді қуғынбайлар атады өзі, өйткені қуғынбайлар бұлар қуып жүргендер. Бұны аруақ жаңағы ат батамен айтса болды, біз енді аруақты құдай қылып алдық та. Яғни бізді аруақтар құтқарады деді. Өйткені айтып тұр, болды, соның бәрі енді бізге басқа нәрсенің керек жоқ деп. Сонымен алғаш кезде енді маған енді шығармашылық тұрғында аманаттар түсе бастады. Аяқ астынан сонда мен енді ата жолының ақиқат бастауы деп бірінші кітап шықты. Оны әйтеуір таратып еді, оның құдалауға түсті. Алдында айтамыз, мына Құлмұхамбеттің өзінің кезінде Құдаларда әкім болған кезде кінібіндар соны лақтырып құдалады. Бұл болмайды деп, қазір рухани жаңғырудың негізі ғой енді, айналып келгенде осы рухани жаңғыру кезінде қудаланды. Сөйтіп жүріп мына өзің ата жолының өзінде де тоқ берген ақылды жамандаған деп мен ол кезде сынағаным, ақылдың бір өзі бұл ата жолын алып шыға алмайды, бізге қат сапқа көмекке тұруымыз керек деп еркектерді шақырды енді. Намыс еркектер, біз көмектесуіміз керек, сапқа тұруымыз керек, күресуіміз керек деп. Сол кездің өзінде маған оны бұл перілікпен күресу деген сол кезде басталып кетті. Сонда мына әйелдер қауымы алдында тоқ берген бұл ақылды жамандаған, өз ақыл болғысы келіп жүр деп сонда айдап салды. Бүкіл мынау ордалардан барлық жерден кітаптарды лақты, Арыстан бабаның басына дейін қойған кітаптарға дейін саттырмады, тараттырды. Әйтеуір мың дананы итшілеп бір екі жылда зорға таратты. Соның арасында екінші кітапты шығардық, үшінші кітап шығарылды, төртінші кітап, осындай төрт кітапты әйтеуір үзіп жұлқып шығардық. Бірақ оның бәрін біз шығарған кезде енді ол енді көбісі былай халықтың арасына тараттық та, алатындар алды. Сонымен қаражат жағымен қиын болып соны тоқтатпаған. Сонан кейін осы төртінші бізге енді Құраннан ақпарат алу сол кезде басталды. Үн мынау ем шифа қамшы деген тоқтаған жоқ, қанша бізді құдалады, қамшыны құдалады, ордаларына сөйтіп тоқтаған жоқ. Сол тазалықтың арқасында біз, мен өзім мысалы 7-8 жыл қамшыдан өттім, қамшыдан алдым. Құранның енді 30-дан асқанша мен 8 жылдай 30 рет оқып, 30-дың үстінде оқып тұрмастан кәдімгі соны зерттедім. Сөйтіп ол Құран арқылы болды, негізі Құранды оқу арқылы пайда болды. Сөйтіп жүріп төртінші ма бесінші кітап жазылған кезде мені Ібіліспенен кездестірдік, Ібіліспен кездесіп Ібіліспен қолымды алды. Сен жеңдің деді. Яғни ол кезде мына масхабтың қателіктері сынап, бүкіл мынау кісінің масхабтағы осы тарихатта жүргендердің қателіктерінің бәрі жазылды. Яғни біз ата дәстүрдің айырмашылығы қателік. Сонымен қателіктер жазған деген Ібіліс негізінен сол масхабпенен тарихатпен сондай ұстап тұрды ғой дін. Сөйтті жеңдің деді. Яғни ата дәстүр шалды, енді мен атада сөйтсем мен түсінбеймін, ата дәстүрден жеңілдім деген сөз ғой. Яғни қазақ дәстүрінің білімінен енді Ібіліс ол қарсы тұра алмайды. Біздің бұрын ұстанып кеткен сопылардың. Сол жазылып болды, әрі қарай енді алтыншы кітап жазылды, енді әруақ тұра күрделі. Жетінші кітапқа енді бұл адам жан ғылымына ену керек болды да. Сол жан ғылымына ену керек болған кезде тағы енді маған Мұхаммед пайғамбардың әруағы мен кездесін деді. Сол кездескенде мен Ібіліспен күрестірді. Сол Ібіліспен кездестіргенде Ібіліс мені бірден шап беріп мойнымнан ұстады да, қол тырнақ деген өсіп кеткеннен кейін сояудай, мен мына тырнақыңыз қалды деп айтып жүргенім сол. Соны тұрғаннан кейін мен оны пайымдадым. Демек мойнымнан ұстады, сен енді әйелдер арқылы ұстаймын деген. Яғни жан ғылым, ілім. Яғни біз енді діл түзеу іліміне аяқ басуымыз керек еді. Сол уақыттарда сонан кейін үнемі өзімізді өзім бақылау басталды, тамақты бақылау. Сөйтіп жүрген кезде енді ең осы 5-6 кітапқа дейін жазуға мына керемет осы көріп келдік, мен өзімнен әйелім еді.
Жұрттың бәріне сырқат берген, тіптен Африкаға дейін сырқат берсін қойып береді, қиналмайды. Қандай атын фамилиясын айтсаң болды, оның неше жігітіне деген кәдімгі шашып береді да ондай. Сондай болып тұрып, бір күні маған көрі үйде тұрған телефон тұрады. Телефон соның несі тұтқасы жоғалып кетті. Тұтқасы жоқ. Іздеп жүрмін, таба алмадым. Бірден ояндым, ойланып болдым. Мен хабар тоқтады саған деген сөз. Сосын тексере бастадым ғой. Енді маған өзім құпия аянмен берілетін нәрселер бар. Соны Құраннан сұратсам, маған басқа жауап келеді да. Яғни, сөйтсем ол менен сосын әдейі не қылдым. Шәкәрім атамыздың өлеңдерінен соларын Құраннан сұратсам, соны теріс деп тұр да, дұрыс емес деп. Енді Шәкәрім дұрыс емес десе, Абай дұрыс емес, олар бекіген ғой Құдайдың. Біздің қазақтың бекіген білімі, оны ешкім түзете алмайды енді. Қателік жоқ, осылай кезінде солай бекіген. Сөйтіп еді, сонан кейін бір түсіндім, болды, маған дегенде хабар. Соны енді басталды екеуміздің арасында. Мен сенікі дұрыс емес десем, қалай дейді, анау айболат келеді, пәленше келеді, бәрі шалқасын түсіп жатыр ғой дейді. Неге саған ғана дұрыс емес деп. Бұл деген енді сен кітапты аз оқыдың, Құранды аз оқыдың, бұл мына біліммен байланысты. Енді сен тек қана менің айтқаныммен жүрсің деп, соны айтты, жоқ, сен тек қана менің айтқаныммен жүруің керек. Болмас. Міне осында соғыс басталды. Ақырында маған жасырын құпиялар келді. Осы Астанадан дайындады. Қордан мен Астанаға жасырын кетіп қалуға тура келді. Яғни мен 7 ай жатып, мына 7-ші кітапты осы сол 7 ай жатып, 7 айда осы әйтеуір деректерді алып, жалғыз кәдімгі жалғыздық сол кезде мен осы 7-ші кітап жазылды. Одан әрі қарай енді осы Астанадағы мына аққуларымызды жалғану керек. Жалғанудың негізі соларда тұр ғой, Алматыда қалды. Мен соны 4 рет бардым әйелім алдына. Сен қателестің, сенде қателік бар. Бәйбішенің. Иә, бәйбішенің алдына барында сенде қателік бар деп. Сөйтсем ақырында 4-ші рет барған кезде тіпті мен баламның өзі қарсынан қарсы шықты да, жағымнан алып. Түсіне қойдым мен, болмайды, өйткені жеңіл алмайды. Сен алжығансың деді, болды. Мен соттасам, сенімен ажырасам болды деді да. Сосын енді бұл жерде бар, сонда мен енді Шәкәріміз айтқан кемпірің жоқ қуаты, ғылымнан жоқ суат дегеннің жауабын сол кезде мен алдым, мынау екен ғой деп. Яссауи бабамыздың мен қатын баладан кестім бәрін үздім, жердің астына кірдім деген. Яғни адамға көңілдің тоқтығы керек та. Көңілдің тоқтығы ғана. Ол енді мен бұны неге айтып отырмын? Ертең осы ізденуші өзің сияқты азаматтар түбі бұл сынақтың басқа түрінен өтеді міндетті түрде. Ол Әбіліс соған жақын келе жатыр. Әбіліс сондай қояды, өткен, иә, өмір, иә, өлім дейді та енді. Сен е ақырет таңдайсың, е болмаса осы дүние тіршілігін таңдайсың, екінің бірі. Сондай жағдай тұрды, сонан кейін енді мен кейіннесін бүгін шешім қабылдадым. Болдым, мен үшін мына өмір бұрынғы өмірім деген жоқ мені. Міне, кестім деп. Кестім, яғни қазір мен онан кейін өмірге немерем келді. Қазір сол енді екінші жылғы екі жасқа келген шығар, мен әлі көрген жоқпын. Себебі қатын баладан бәрін кестім деген, оны үзбесең таба алмайды. Сосын ұмыттым. Сонда ұмыттым деп өзің уәде берген деген бүкіл сағыныш та бәрі де жоғалады да. Бұның бәрін көзіңді ақыретке бағын. Ал Құдайға мен тәуекел қылдым. Мінекей болды. Яғни мен туысқандарым үшін, мен отбасым үшін, балдарым үшін мен жоқпын, өлімін. Мінекей кездесу керек осы. Ағайындардың өзіне барған кезде бәрі теріс айналады да, біліп отыр ғой енді. Өйткені осы әңгіме шықты, бәрі бұл істеп жүрген деп. Міне осындай тәуекелге барғаннан кейін міне өзімнің көңілім тоқтық пайда болып, енді маңындағылардың бәрі көңілім тоқтығы керек. Бірақ ол әлі толық әлі Құранның үніне жалғанбаған. Міне бұның өзі үлкен арпалыспен болды. Бір жағынан бұған енді айта кететін, бұны айтайын деп отырған, мына қазір осыны түсініп келіп, осы қордаштық түстерін садақа беріп отырған осы қауымның көп көмегі болды да. Яғни енді көңілдік тоқтығы бар ғой, өйткені артында еруші бар. Ел биліктің түрі анау, білімді қауым ақым жұзысының түрі анау, ешкім оқымайды, бәрі қасыпады, бірақ алға ұмтылу үшін енді бұған енді ол енді жоғары дәрежеден соң қорытындылау, яғни айтқанда соныменен осы қауымның мына көп көмегі болды, көңілдік тоқтық болды. Өйткені шамалда болса оқып жатыр, алда болса пікірлер білдіріп жатыр. Яғни бұны алға жылжытуға адамда бір күш қуат болды, рухани. Сонымен енді бұның қызығы бұл екі нәрседен тұрады. Мен енді бұның әруақсыз болмайды ғой, маған астана алып келгенде Абай Шәкәрім ата әруақтарымен жалғану керек. Яғни тікелей. Енді мен Абай Шәкәрім тікелей арамадым, мен кіші жүзбін. Алтыншы аппасы ұрдан тараймын, жалған алмаймын ғой. Сөйтіп отырып, мұны осы аққу арқылы енді арғын тұқымдар ғой.
Осылай жалғандым мінекей. Көрдің бе міне? Туысқандық жіппенен жалғанып, содан кейін бұл енді сол енді аққуымыздың өзін бабы керекті. Үнемі сол. Өйткені ол ана зікірдің кезінде ойлар келе бастайды. Ой түседі бірінші санменен. Мысалы 250 ма, 250 санға бір ойлар келеді. Мынандай адам рухани. Бірақ оны мен кезінде көргенмін. Оны маған жаныма жазып қойған. Сосын алдында мен енді соған соны енді өлеңге айналдырамын. Анаған жалғанам. Бірақ кейбір уақыттарда 2-3 күн күтіп қаламын да. Өйткені жүрем, ол да бір толғаныс, не оның арасында дүниенік нелер кіріп кетеді, біреулер боқтап атыран көңілің бұзады да. Ол жерде шынында ана жердің астында жазып жатып, өзін тып-тыныш жазған хилуетте олай екен да. Міне, Яссауи өзінің осындай жағдай жазған да. Ешқандай ана ойды үзбейді. Ештеңені ойламайды, дүниені ойламайды, тек қана үнінде жылған тұрады. Осындай қиындық болып үзіліп кетеді, оны қайтадан табылмайсың. Бір енді сен ең жалғанып отырған кезде келетті аяқ астынан біреу есік қағып тұрады, я басқа бір, я бір телефон шығады деген сияқты осындай нәрселі болды да. Сонымен енді әйтеуір өйтіп бүйтіп бұл жазылды. Жазылғаннан кейін қазір енді бұл жерде мен Абай атамыздың өлеңінің маған көп көмегі болды. Сан басын ізбей кезікеді. Егіне осы қазір санмен қарап отырсаң, мысалы 5-ші өлең ба, Абай атамыздың 5-ші өлеңін алсаң, оның қарсылығын табасың, немесе соның құптайтын несін табасың, бірді екеуі. Бірақ кейбір сандарда өзгешелік шықты. Енді маған түскен ойда бөлік, ол Абай ата мысалы мен 19-ші санменен жазып отырсам, ол Абай атада 17-ші санда тұр, немесе 21-ші санда тұр да ана ой. Мына ойды табу деген сол. Абай атамыз оны 21 санмен айтқан. Маған 19 санмен түсіп тұр деген сияқты. Мысалға қойынды. Дәл ондай емес енді. Осындай ішінде құпиялар бірақ мен бұларды айтқан жоқым. Ол болашақ біздің. Кейінгі мына Абай атамызды зерттейтін, Шәкәрім атамызды зерттейтін бұл болашақтың ғалымдарының үлесінде табу. Әлі осындай құпия жасырын нәрселер бар. Енді бұл кітаптағы бір нәрсе осы енді шықты. Енді осыны алдында түсті аянмен шығарасыңдар деп. Сонымен бірінші кітап мына өрлеу болып мінекей шықты. Өрлеу болып түсті. Алдында осыны жазып отқанда мен де мынандай хикметтерге жолықтым да. Біреу енді өзіміз топтағыда айтады. Аға жазыпты, мені күнде мен зерттеп жүрген сияқты менің мінезім ғой деп. Мен іште күлімде қоямын, сол сәйкес келген шығар деп. Сосын бір енді әйел қауым деген өте бір сезімтал ғой. Бір күні бір әйелге соны сөйлесіп отырып, ана өлең жіберсем, ана түсіне байланысты, саған сөйтсе маған ұрысып қоя береді, ренжіп. Аға сіз не, мен сізге бар шынымызды айтып, сіз мен мазақтап отырсыз ба дейді да, мына өлеңменен дейді да. Сосын бірден түсіне қоямын, айналайын, бұл өлең көпшілікке салмақ болды, саған арналған ғана емес. Бұл тарихи өлең, сен әуелі оқып көр бұл. Бұл тарихта қалатын, бұл Абай Шәкәрімнің негізінен екі ортасынан шығып жатқан өлең деп түсіндірдім да. Сосын барып басылды. Сонан кейін барып енді қазір осы кітап шыққаннан кейін хабар келді. Бізге баған түскен бойынша 282 болып бекиді, 94-тен 3 кітап болып шығады. 94 деген не ол? Рухани өлімнің саны. Міне, рухани жаңғыру деген біз 94 санмен байланысты мінекей. 96-сының тобықтай түйіні бар дейді ғой. Түйін 4-пен түйінделеді. Ол неге? Ол денкалық 4-пен. Бізде пирамида. 4 дейін, пирамида 16. 4 дейін 16 мінеге. Осын нақыл ғой енді сүресі. Соған айт 96 осындай ғылымның дәні бар. Әркім оқыған кезде өзінің көлеңкесін табады. Яғни не, сен оқып отырасың да мына бірінші кітаптың ішінде бір өлең саған бір ұнамайды, бір жыныңа тиеді. Бұл мүмкін да? Мынау енді өлең болып шығарғансың. Өлең ғой, өлең бәрінде иә. Иә, енді осы сол өлең мысалы аласың да 34-те дұрыстық пен бұрыстық. Енді саған келді. Ата-ананың қадірін балаң білсе дұрыстық, ата-ана бағып қаққан даулап шықса бұрыстық. Не көрдің бе? Яғни егер сен осыған келсе, осы нәрсе сенің өміріңде тұр, тағдырыңда тұр екенсе, саған ол сенің, я сенің өзіңе осы бір кейбіреулер бар, қазір бір әйелдер бар, айтады, мен 77-ші өлеңді оқыдым, соны қайта-қайта оқып, бір өзімнен өзім еңіреп тұрып жыладым дейді. Міне ол неге? Ол сенің ғылым дәнің. Яғни сенің тағдырыңда тұрған ғылым дән сонымен байланысты. Немесе сен сол 77 өлең келген кезде сен ана маған ашулам жының келіп мынаны не жазғанына түсініксіз дейтін болсаң, мынаған қарсылықта сенің ғылым дән сонда тұрмын. Осымен байланысты деп отыр, енді қазаққа бұның бір құдіреті неде тұр? Біз Абай Шәкәрімді түгелдей түсіне алмаймыз. Абай Шәкәрім атамызда 280 хикмет тұр. Яғни 280 тылсымға жалғанатын белгі тұр.
аян көретін. Біз шәкәрімі тікілі оқып тікілі тұсанмаймыз. Олысын тақвалық керек, тазалық керек, өзіне өту керек. Ал мұнан кез келген адам дәреті бар, өзі ата жолын бұлай мойындаған қазақты тілінетін бар, оқиытта осы арқылы өзін көлеңкесін көреді, нәпсімен соғыс басталады. Яғни тылсымға жалғанады. Мінекей, тыс көре бастайды, басқа. Бұл қазақ халқына қазір енді үлкен бір мына эволюциялық бір өзгеріс келетін рухани міне. Сондықтан міне өрлеу. Осы кітаппен мінекей. Иә, осы кітап арқылы. Сондықтан бұны енді қазір бұны таратудың өзі бізге қазір өткен неге? Біздің қазір осы мына ана бір кітапханаға ұсынған екен айтты. Мұның ішінде ана нәпсі мен соғыс анау деген дін туралы бар екен. Біз бұны мына КГБ тексереді, біз сата алмаймыз. Бұлан келіп, бұны дін министрлікте мына діннесіне рұқсат керек депті. Тұрың ба қалай жасап қойған енді? Мынаны осыны қазақтың тұрған өзінің байлығын сату үшін енді бұдан 4-5 есе төмен тұрған, анау тұрған, анау тұрған әшейін масқапшы, өзі адасқандардан, солардан барып рұқсат алу керек. Олар қайқын ұқсат береді, өйткен оны түсінбейді, өйткен ол алатта, мына ішінде оқылатта, бір неге келісетті, анаған жыны келеді. Сосын лақтырып жіберу мүмкін, не айып жазған мынау деп. Міне осында көрдің ба? Бұл міне қазақтың осы рухани қазір біздің негізделіп қалған, бұдан тек Құдай ғана алып шығады.